Ұлттық спорт жанкүйерлері талай күткен әлем барысы турнирі өз мәресіне жетті. Әлемнің 32 елінен бас қосқан түйепалуандар үш кезеңде іріктеліп, озық шыққандары санаулы сағаттар бұрын чемпиондық белбеуді сарапқа салды. Нәтижесінде тұңғыш әлем барысы атағын кубалық Оскар Рене Видал тақса, біздің Айбек Нұғымаров екінші орынды місе тұтты. Ал қолаға таласқаны Бейбіт Ісібаев, ресейлік Максим Ширяевке есе жіберіп, жүлде көрші ел спортшысының қоржынында кетті. Дүние жүзінің 34 толағай күш сынасқан сайыс бүгін ерекше салтанатпен басталды. Ашылу рәсімінде Қазақ хандығы дәуіріндегі хас батырларымыздың қайсарлығын айғақтайтын театралдық көрініс қойылды. Кейін ұйымдастырушылар ортаға шықты. Президент әкімшілігі жетекшісінің орынбасары Бағлан Майлыбаев елбасының құттықтау сөзін оқып, қатысушыларға сәттілік тіледі. Сондай-ақ шараның мәртебелі мейманы Кэри Хироюки Тагава да жылы лебіздерге қосылды. Талас тартысқа толы белдесудің көрігі сағат санап қыза түсті. Шешуші кезеңге жолдама алған палуандарымыз жерге қаратпады. Айбек Нұғымаров айтулы атаққа бір таман жақын тұрғанымен қарсыластың бағы шапты дейді. Бәрі жақсы болып келді. Кішкене ғана бір қателік жасап алдым. Оның өзінде өзім тастаймын деп қателік жіберіп алдым. Менде жүлдеден алғанымызға осыған шүкіршілік етемін. Қанағат осыған да. Ақтық мәреге дейін үмітті үкілеп отырған 3000-ға жуық көрермен қайтсе де қазақ жеңеді деп тақымдарын қысқан. Дегенмен бұйырған олжа да жаман емес дейді. Осылай бітеді деп ойламадық. Ойладық, қазақ біздің елде, біздің жерде балаларымызды Кереку өнерінде өтіп жатқан себептен біздің жер қазақстандықтар бірінші орын алады деп 35 ел қатысты. Осынан екінші, төртінші орын деген үлкен Қазақстандағы жетістік деп ойлаймын. Өте қуаныштымыз. Біздің балуандарымыз екінші, төртінші орын алып жатыр. Бұл әлем барысында өте жеңіс, қуаныш, қайырлы болсын дейміз. Айта кету керек, мықтылардың күресін 12 төреші бағалады. Ұйымдастырушылар қазақ күресінің әлемге әйгілі спорт түрі болатынына сенімді. Мен ойлаймын, ойдағыдай өтті бәрі деп, өйткені шынымен біздің алдымызға қойған мақсатымыз ол қазақ күресін насихаттау бүкіл әлемге. Міне осы бірінші бастамамыз. Сәтті өтті, әділ өтті, өзіңіз байқадыңыз. Міне Кубаның балуаны жеңіп жатыр. Сондықтан мен ойлаймын, келесі жылы шақырғанда бүкіл әлемнен балуандар біргісідей жиналады деп. Жарыс енді жыл сайын өткізілмек. Алда Еуразия барысы, ол жерде ел намысын осы жолы денсаулығына байланысты белдесе алмаған Мұхит Тұрсынов қорғайды. Рымбек Қабиден, Марат Игіліков және Алексей Амельницкий, Павлодардан.